Негизи биз Айшымда Адилдин иниси, Адил Ахметтин иниси деп жатырбыз го, бирок Ажикеңнин жалпы кинодагы мансабы Адикеңнин етедек басталган деп эстеп жатырбыз. 5-чи сыныптан баштап, ондай бар энди. Калай энди. Голливудда. Намаскамал жок. Сол туралы айтып өтөйүкчү. Кашан, калай болгон? Ол кезде биз мектеп окуп жүргөн кезимиз, Адилагалар Жүргеновту окуп жатырбыз. Энди Жүргеновке түшкөнбүз. Сол кезде бизде жалпы жанюда активный да. Газеттен объявлениялар көрүп, бир окуя болгон. Биздин Алматыдагы зообакка жирафтар келди да, объявление чыкты. Ат коямыз деген. Сол жерде баарыбыз жибердик. Сонун ичинде мамамыздын койгон Сымбат Сулуу деген аты коюлду да, алар азыр боталап жатыр. Боталайт деп алар көрүп жатыр. Ал сол сыяктуу жагы кинону да бизде объявлениядан көрүп, ошо кастинг болуп жатыр экен деген сыяктуу. Сонун мен студияга апкем апарды да. Сол жерден түшүрүп жибердик. Содан кийин бир аз мен ойлогон да жокмун чакырат деп. Сосын Казак фильмден звондап, баарыбыз топурлап бардык, кийим кийгизди, шашымызды алып тастады, мына жактан шаш калдырды да, баарлык жагын такыр басып тастады. Сүйтүп өтүп кеттик. Өзі енді 5-чи сынып окуп жүргөн кезимиз, биз үчүн бир үлкен бир опыт болду деп. Кай фильмге? Көчпенділер. Көчпенділерге. Көчпенділерге. 20 жыл. Марк Дакаскстар, соларды көріп. Қалай болды сол әрселер, қалай болды? Марк Дакаскс жүр, анау кім жүр тағы? Скотт Ли. Скотт Ли жүр. Енді өгөзі Марк Дакаскс. Керемет актерлар. Джеки Чандардың уровінде еді ол кезде. Баранавы деп билеп жүр. Қызық оқиға бар, анау кішкентай балалар түсіп жүрміз ғой. Марк Дакаскстар шешім ұстап өтіп бара жатады. Ағар берген киноға түсіп жүр ғой. Мына тұрамыз да. И Марк Дакаскс келе жатқанын күтіп тұрамыз да, қасымыздан өте бергенде бәріміз тұрып, барана уе. Ол өйтіп қарайды да күліп кетеді. Оларға таңғалғанымыз ең бірінші, өте қарапайым. Келіп суретке түсейік десең, бір рет бетімізді қаққан жоқ. Қасымызға келіп суретке түсіп, біздің қасымызда әңгімелесіп оған, керісінше біздің қасымыз қызық болған сияқты.